Көріп отырсың, көрген күніміз мынау. Светтің ақшасында төлей алмай отырмыз. Ал сенің жүрісің дардай болып. Абайла. Алтындарын жинап қойған едім де, осыны апарып өткізіп, сосын қалған ақшасы бірден кеп табармыз. Бұл мамашканың алтыны ғой, олай қалың малға жинаған. Жасик, ана заттарыңды көтіңе тық түсіндің ба? Мен ештеңе білмеймін. Далбайып. Мен амадым дейсің ғой, Шық, блядь. Соттатам сенің балаңды. Ай, Гүлнар-ау, бір ашуың берсен, бір түсінбеушілік боққың балаң арасында. Ешқандай да, айттым бітті. Ей, өздері тайғұлында тез өскен балалар ғой енді бір. Сол жексұрын балаң менің балама кішкентай кезінен күн көрсетпейді. Ой, Құдай, ай, Гүлнар-ай, бас жарылса, бөрік ішінде жеңсінса, қолсында жеңсін деген, енді бір ашуың берсін, не болды сонша ма? Не болды дейсің ба? Не болғанын? Сен ішке, больницаның ішіне палатаға кіріп көр. Менің балам өлім аузында жатыр. Мүмкін сен әкесі жоқ деп басынатын шығарсың. Ой, ай, Гүлнар-ау, неге өйтіп қатты жүріп отырсың? Менің де балам жалғыз ғой енді. Иә, сенің жалғыз балаң үйде, ал менің жалғыз балам больницада жатыр. Көрсетемін мен сендерге. Ей, топас! Сен басың істейма жоқ па? Не қарадап сен өзі, жұрттың балалары үйленіп, ақыл тотап жатыр. Сен болсаң, менің ақып баратма, не өзі? Қойыңызшы, папа. Жап аузыңды. Енді, папа, затымды, алтынды ұрлап кеткен адамға не істеуім керек мен басқа? Затымды ұрласа, астына салып теп келу керек пе сонда? Ол бір қажеттілік болды ма? Қателескен шығар. Тем более сен досың ғой сенге. Сұраса береміз ғой. Сұраған жоқ қой. 20 мың теңге қараса тұршы. Обязательно қайтарам. Срочно. Ертең арыз жазса не боласың? Сотталасың. Жұртқа жалғыз баламыз мақтап, білімді деп мақтап жүрміз бұны. Молодец. Үйленіп балалы ойдыққан кезде түрмеде жатасың енді. Не деймін? Жақсы дедің. Молодец. Бір жақсы сөз айтпадыңыз. Осындайда бір демеп, қолдап жіберетін отбасыңызда да. Сонда не болған оларға сонда, Білмеймін ғой, екеуіне де звонсам алмайды ғой. Соның бұрада кеше настроение жоқ, біртүрлі болып кетті еші. Сол ғой, ертең айтып кетті ғой. Әшінде түнгі 3-400 айтпайтын еді ғой. Үйлеріне барып көреміз бе? Біртүрлі емес пе? Біртүрлі ма саған сол? Сата күн үй жанындасың сен, үйінен шықпайсың ғой. Иттің өзі сен сияқты қарауылдамайды ғой яқты. Қатты айттың деп ойламайсың ба? Вообще қатты айттың деп ойлаймын. Нормально саған ол. Бұдан қатты айту керек қой негізі. Кеттіге барайық үй жақтарына барып, настроениені сұрап барып, жағдайын біліп қайтайық. Жаңбыр жауайын деп тұрмын бүгін. Енді істейміз. Жасик. Айтса енді не болады? Саған сөйлеп тұрмын, не болады? Зор болады. Не болады? Мен қайдан білем, не болатын? Жарайды, не істейміз? Білмеймін не болатын. Бірақ ішім сезіп тұрып, жақсы болмайды ғой. Барып білсе енді жағдай не болып жатыр екен. Жағдайын сұрауға ыңғайсызданып отырмын бар. Сонда ұрғанда ыңғайсызданбадың ба сен?
Сонда соныкі дұрыс деп тұрсың ба сен? Мен саған дұрыс деп айттым ба? Қазір ол бар арыз жазатын болса, от сол кезде сенікі дұрыс емес болады. И так проблемамыз артып жетіп жатыр. Жесеңдерші мен, жеңдер. Жан-жақтан жеп, тауыстыңдар. Соттатындар мен. Адам өлтіріп қойдың ғой, соттатындар мен. Жан ашымайтын бәлдер. Ау, мама. Сол тыныш емес болып тұр. Жасик бір досын ұрып тастапты. Енді ол арыз жазатын сияқты ше. Сіз қайдан білесіз? Ой, мама, сіз білмейсіз ғой не болып жатқанын. Қалайсың, Мұра? Көріп тұрсың ба? Досым, ренжімеш, кеше мен артық кетіп қалдым ше. Досым дейсің ба? Былай қарап тұрсаң, сенікі де дұрыс емес қой. Көріп тұрсың ғой, мен қалың малға 5 миллион жинап жүргенімді. Ето маманың алтынын көріп тұрып ұрлап кеттің. Еще мойындамайсың. Мойындағанда не істейтін? Соның шетінен маған бөліп беретін бе? Сол кезде жағдайымды көріп тұрдың ғой. Азын аулақ тыйым беруге де жарамадың. Сен де дос дейді ғой. Былай қарап тұрсаң, өзіңді жұмыс істесең болады ғой. Ләйіліп жүресің, ел қатарлы жұмыс істесең. Жұртқа жалынбай, тілемсін, жүрмейтінен ғой. Тіленіп? Иә. Сонда мен өз достарымнан өтініш қып сұрап барғам, тілену ма сонда? Егер шынымен жаның ашып баратса, сол кезде көрдің ғой мен жағдайым. Неге жұмысқа тартпайсың? Неге қарайласпадың сол кезде? Жұмысқа тартпаймын мен сен. Өйткені сен жұмыс істей алмайсың. Кірген жерден бір апта болмай шығып кетесің. Істесең сол жерде қалып істемейсің бе жұмысыңды? Мақұл, жарайды. Не үшін келдің, сол айту үшін келдің ба? Кете берші бар. Жоқ. Кешірім сұрау үшін келме. Мен сені кешіріп қалғам, әрі. Рас па? Иә. Енді тек сот кешірсе болды. Сот? Мұра, сен сонда арыз жаздың ба? Жазған жоқпын. Енді жазам. Қумаш, сен миың ауысып қалған ба? Иә. Миым ауысып қалды мен. Кеше сен ұрғанда кейін осылай миым ауысып қалды. Кәні мәңгілік дос боламыз, ойбай, өле-өлгенше бірге боламыз деген кән сен? Мәңгілік досым кеше мені осындай күйге түсірді. Мұра, бұл нәрсе ұмытылады кетеді. Арамызда сыйластық қалсын. Біздің арамызда уже сыйластық қалды деп ойламаймын. Так что мен әлі арыз жазған жоқпын. Если жазбасын десең, 5 миллион әкеп бер де кете бер. Сосын мен сені, сен мені көрмейтін деп олайық. Сен сонда датаво сондай адамсың ба? Қандай адам? Датаво терпел адамсың ба сен? Ол туралы сен айтпай қойшы. Короче, сенде 2 күн уақыт бар. Кете бер бар. Сен ойнап тұрсың ба? Или әдейі істеп тұрсың ба? Сен вообще қуасың ба? Мен әйеліме кәдімгі қалың малыма жинап жүрген ақшаны сен өзің алмақшысың ба? Вообще ұят жоқ па сенде сонда? Сол 5 миллионды қатының үшінде берейін деп жатсың ғой. Зато досыңа берген боласың. Басын қатырмай кетші, сенде 2 күн бар. Жексұрын! Мен сені бұндай бала деп ойлап жүрген жоқ едім. Өмірде небір адам бар деген рас екен ғой. Туғаныңнан бірге өскен, бірге жүрген досың осында иттік жасайды деп кім ойлағаншы? Алло. Жаман кім бұл? Қумаш біле, танымаймын. Бүгін бәр қанымды ішу үшін жаратылған ба, немене көре, дайындалған ба? Алло. Кім бұл? Қандай ене, қуа өрмеше? Давай. Енең дейм,
Алло. Кім бұл? Ойбай. Кешіріңізші, солай болып қалды. Өздері тиісті. Не ғой, сәлден кейін звондайыншы мен, қазір сотым болайын деп жатыр еді, содан кейін шыққаннан кейін звондаймын. Давай. Үстіпесің, 2 тариф сөйлесейін деп тұрсың. О, мұжеп, әңгімесі бітпейді ғой. Жасик! Не болды? Қалайсыз әпше, жақсыз ба? Жақсы, шүкір, аман есен. Әже, Жасик бар ма? Жасик не алмақшысыңдар? Не ағанда сөйлесек дегеніміз ғой, Жасикпен. Сөйлесесіңдер ма? Жоқ, өткен жолғыдай тағы да бір жаман іске тартайын деп тұрсыңдар ма? Ойбай әпше, қашан жаман іске тартып ек? Тартпағандарың сол ма? Әне, достарын сотталайын деп жатыр. Сотталайын деп жатыр? Тыныштық па әпше, не болып қалды? Біз сендерде білмегендей болмаңдаршы. Сендерде де дос дейді ау, а? Түсіндіріп айтсаңыз, дос дейді ау деп нетпей. Білмейміз ғой ше біз. Білмесеңдер анау досымақ Мурама кім еді? Содан сұралыңдар бәрін. Жоқ, Жасик. Әпшем настроение жоқ қой. Көкірмен ұрсып қалған ба? О, бірден оқып қалған ба? Осы Жасиктің мамасы әпше бола ма? Жинче бола ма бізге? Әпше болатын жүр. Оны не папасын көкедеп жүр. Жезде болмай ма бізге? Ойланбайтын нәрсе ойланасын, кетші. Табай қалады. Өзіңіз қалайсыз? Болады ғой. Солай ғой. Сөзі не жайлы хабарласып едіңіз? Я жақсы. Сау болыңыз. Кім ол? Құдағи ғой. Бірдеңелерді айтып, нервіме тиіп тұр ғой. Не дейді? Неме дейді? Күйеу баланың мінезі нашар еді ғой деп мысқылдап күліп тұр ғой. Қалмал түгіл таста жоқ оған. Бізді түсінбейді ол бәрібір. Таза қуады екен ғой, Білмеймін. Ой, басым ауырып. Осы бала өзі кімге ұқсап осындай бала болды, я? Білмеймін. Вроде екеумізді тыныш сияқтық. Ай қайдам. Сен де осындай болған шығарсың жас кезінде. Әр бәлеге бір ұрынып жүретін. Жақсы болса саған ұқсайды. Жаман болса маған ұқсайды ма екен? Может, сен бұзық шығарсың? Кім, мен бе? Иә. Қыз кезінде қақтан білейін. Өте тәртіпті болғам. Не? Сау. Тапқан екен. Тәртіп. Қалайсыз? Ештеріңіз ауырып тұрған жоқ па? Жоқ, жақсы. Денсаулығыңыз жақсы ма? Ештеңе мазалап тұрған жоқ па? Жоқ. Ондай болатын болса, қазір сізді басқа палатаға ауыстыратын боламыз. Жарай ма? Жақсы демала тұрыңыз. Алло, қалайсың, брат? Жағдай жақсы ма? Иә. Сол ақша керек болып тұр еді, сен анау таныстарың бар еді, процентке ақша беретін. Срочно ақша керек болып тұр. Тыныш болғанда, тыныш емес қой сол. Қай жердесің қазір? Все, қазір барамақ ма? Кет қама. Жақсы. Не болып жатыр өз досым? Ештеңе болып жатқан жоқ. Ой, ештеңе болмаған құсамайды ғой. Не болды, айтсай? Айтып тұрмын, ештеңе болып жатқан жоқ, қайта беріңдерші бар. Қайта бергенде Жасиктің үйіне барғанбыз күндіз. Не дейді ол? Ой, не дегенде Жасик жоқ үйінде. Мама шықты, адады ұрыс берді. Бар, Мурадан сұрағанда бірдеңе деп. Досым деп жүрген адам осындай күйге түсірді ғой мен. Не болды, ашып айтсай? Жабыл ұрып кетті ма? Болмаса барып сөйлесейік. Жоқ, шыққан соң өзім сөйлесем. Қайта беріңдерші бар, болды. Қайта бер деп. Бірдеңе әкеп берейік па? Биос, сорпа, бірдеңе. Ештеңе керек жоқ, тыныштық керек, қайтыңдаршы бар. Көше шықшы, бір тиын жоқ қой. Сұрасаң, не ол? Кімсі? Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам, келіп отыр. Мен Арманнан келдім. Айтты Арман. Кім боласың Арманға?
Жай досым ғой. Иә, жай сен туралы біраз айтты Арман. Саған ақша керек екен. Қанша керек? 5 миллион. Все. 5 миллион деген түк емес қой. Бірақ 5 миллионды 2 аптада 10 миллион қылып қайтарасың. Я болды, қайтарамын ғой. Айналма. Ал егер де айтылған сума 2 аптада қайтарылмаса, онда жағдайың ауыр болады. Жоқ, қайтарамын. Жоқ емес. Егер де мен қадап кететін ойың болатын болса, жердің астына деп айтпай-ақ қойың. Марсқа кетіп қалсаң да біздің балдар сені тауып алады. Ал егер де тауып алған жағдайда не істейтінімізді білесің ба? Не істейсің? Көтіңді айырамыз. Уайымдама, брат, ол жағын айттым ғой, қайтарамын. Все. Ана жерде біздің балдар бар. Саған сол тиын беріп жібереді. Все, келістік. Все. Давайте. Сөйтіп жаз. Әлесімде сағынымы туыңай, құшақтата алмаймын өкінішке орай. Енді ештеңе де бұрынғыдай болмайды, қайта қосылғаннан гөрі менің қазіргі жол.